Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін екінші дәрісімізді жалғастырамыз. Жүйелер теориясының есептері. Дәріс жоспары. Жүйелер теориясының терминологиясына тоқталамыз. Ақпараттық жүйе ұғымын анықтаймыз. Жүйелік талдау дегеніміз не? Осы сұраққа жауап беруге тырысамыз. Негізгі түсініктер. Деректер базасы, ақпарат бірліктері, пәндік аймақ, ақпараттық қор, объектінің қасиеті, элемент, құрылым, сатыластық, байланыс, күй, модель. Жүйе бұл элементтер және олардың арасындағы байланыстар екендігі туралы айтылды. Мысалы, жүйелер теориясының негізін қалаушы Людвиг фон Бертолонфи жүйені өзара әрекеттесуші элементтер кешені немесе бір-бірімен және ортамен белгілі бір қатынастарда болатын элементтердің жиынтығы ретінде анықтады. Кибернетиканың негізін қалаушылардың бірі Эшпи алғашқы болып зерттеуші мен зерттелетін жүйе арасындағы өзара әрекетті есепке алу қажеттілігін атап көрсетсе де, соңғы уақыттарда жүйелер ұғымын анықтауда элементтер мен байланыстар мен және олардың қасиеттері мен мақсаттары мен қатар бақылаушы термин енгізіле бастады. Әрбір анықтаманы D әрпен латынша definition және факторларын анықтауда ескерілетін санымен сәйкес келетін реттік номерін белгілей отырып, бірнеше анықтама берейік. D1. Жүйе бұл тас. S тең болады, A жақшаның ішінде 1 үтіл 0. Бұл анықтама бар болуымен тастық фактісін білдіреді. A жақшаның ішінде 1 үтіл 0 екілік байымдау. Осы сапалардың бар болуын немесе жоқ болуын бейнелейді. Жүйе дегеніміз ұйымдасқан жиын. Бұл Темниковтың анықтамасы бойынша S тең болады ұйымдасқан үтір M жақшаның ішінде. Мұндағы ұйымдасқан ұйымның операторы M жиын. D3 жүйе дегеніміз заттардың қасиеттер мен қатынастардың жиыны. Уемовтың анықтамасы бойынша S тең болады, жақшаның ішінде M, N, R. Және мұндағы M заттар, N қасиеттер, R қатынастар. D4 жүйе дегеніміз құрылымдар құратын және қоршаған орта жағдайларында белгілі бір тәртіпті қамтамасыз ететін элементтер жиыны. S тең болады, жақшаның ішінде E, ST, B, E. Мұндағы E элементтер Эсте құрлым, бұйы тәртіп, е орта. Жүйелер ұғымының анықтауда жүйелер теориясы жөндегі әдебиеттерде көбінесе жүйе белгілі бір тұтастықты, бірлікті құрайтын, бір-бірімен қатынаста және байланыста болатын элементтер жүйе екенін қарастырылады. Жүйе қалдықсыз, оның қасиет дискреттік элементтердің құрамды бөліктерінің қасиеттеріне жатқызылмайтын объекті болып түсіндіріледі. Жүйенің біріктірушілік қасиеті оның тастығын, оны құрайтын бөліктермен салыстырғанда сапалық жаңа құрылымды қамтамасыз етеді. Элемент – жүйенің ең қарапайым бөлінбейтін бөлігін элемент деп түсіну қабылданған. Осындай бөлік болып не салады деген сұраққа бір жақты жауап беру мүмкін емес. Және жүйе ретінде объектіні қарастыру мақсаттарына, оған деген көзқарасқа немесе оны зерттеу аспектісіне қатысты болады. Осылайша элемент бұл қойылған мақсатты және оның нақты есептерде шешу көзқарас тұрғысынан жүйелердің бөліну шегі. Жүйені мақсаттардың тұжымдалуын және зерттеу үрдісіне оның нақтылауы қатысты әртүрлі тәсілдермен элементтерге бөлшектеуге болады. Ішкі жүйе элементтері бірден бір бөлінбеуі мүмкін. Ол элементтерге қарағанда неғұрлым ірі компоненттер және сол мезгілде тас жүйеге қарағанда неғұрлым дәл толық компоненттер болып көрінетін ішкі жүйелерге тізбекпен жүйелік бөлшектенеді. Жүйелердің ішкі жүйелерге бөліну мүмкіндігі жүйенің жалпы мақсаттарына жетуге бағытталған ішкі мақсаттарды салыстырмалы тәуелсіз функцияларды орындауға қабілетті өзара байланысты элементтердің жиынтықтарын бөлшектенумен байланысты болады. Ішкі жүйе атауымен осындай бөлік жүйелердің қасиеттеріне ие болуы керек екендігін атап көрсетіледі. Құрылым бұл ұғым
құрлым, орналасуы, тәртібі дегенді білдіретін латын структура сөзінен шыққан. Құрлым жүйедегі өзгерістер кезінде шамалы өзгеретін және жүйелер мен оның негізгі қасиеттерінің өмір сүруін қамтамасыз ететін элементтер мен олардың топтар арасындағы неғұрлым түбегейлі өзара қатынастарды көрсетеді. Құрлым бұл элементтер мен олардың арасындағы байланыстардың жиынтығы, құрлым кестелер мен теориялық жиынтық сипаттамалар, графтар мен құрылымдардың модельдеудің өзге тілдерінде берілуі мүмкін. Сатластық, немесе біз оны иерархия деп атаймыз. Бұл маңыздылық, көп сатылық, қызметтік баспалдақ дәрежелері бойынша компоненттердің реттілігі баспалдақтық құрылымдар деңгейлерін арасында төмен жатқан деңгейдегі компоненттердің жоғары жатқан деңгейдегі компоненттің біріне қатаң бағыну өзара қатынасы, яғни ағашқа ұқсас тәртіп деп аталатын қатынас болуы мүмкін. Осындай сатыластықтар күшті немесе ағаш типте сатыластық деп аталады. Олардың басқару жүйелерін беруде оларды ыңғайлы құрал жасайтын бір қатар ерекшеліктері бар, бірақ сатыластардың бір деңгей шектерінде байланыстар болуы мүмкін. Төмен жатқан деңгейде сол түйін бір мезгілде жоғары жатқан деңгейдің бірнеше түйіндерін бағынуы мүмкін. Осындай құрылымдар байланыстары әлсіз сатыластық құрылымдары деп аталады. Байланыс. Байланыс ұғымы элемент ұғымымен қатар жүйелердің кез келген анықтамасына кіреді және құрылымдардың және жүйелердің тұтастық қасиеттерінің пайда болуын және сақталуымен қамтамасыз етеді. Бұл ұғым бір мезгілде жүйенің құрылымын және атқарылымын сипаттайды. Байланыс бағытпен, күш-қуатпен және сипатпен сипатталады. Алғашқы екі белгілері бойынша байланыстардың бағытталған және бағытталмағанға күшті және әлсіз, ал сипаты бойынша бағыну генетикалық тең құқылы байланыстарға, басқару байланыстарына бөлуге болады. Байланыстар сондай қосымша орны бойынша тас алғандай жүйедегі немесе оның жекеленген ішкі жүйелеріндегі үдерістердің бағытталушыға бойы бойынша бөлуге болады. Күй. Күй ұғымы әдетте лездік суретке түсіруді, жүйелер кесегін оның дамуындағы тоқтатуды сипаттайды. Оны кіретін әсерлер және шығатын сигналдар арқылы жүйелердің макро параметрлері, макро қасиеті, мысалы, қысымда жылдамдық, үдеу бұл физикалық жүйелер. Ал өнімділік, өнімдердің өзіндік құны, пайда бұл экономикалық жүйелердің күйі деп қарастыруға болады. Осылайша күй жүйе сол уақыт мезетінде ие болатын түбегейлі қасиеттердің жиыны болып табылады. Сыртқы орта жүйені жүйеге кірмейтін, бірақ олардың күйін өзгертуге жүйенің тәртібінің өзгеруін туғызатын элементтер жиынын сыртқы орта деп түсіндіреді. Модель оның қасиеттерін белгілі бір тобын бейнелейтін жүйелердің сипаттамасы жүйелердің моделі болып түсіндіріледі. Сипаттаманы тереңдету, модельдерді дәл толық сипаттау, жүйелер моделін құру жағдайлардың белгілі бір диапазонында оның тәртібін топшалауға мүмкіндік береді. Жүйелердің атқарымдылық моделі бұл уақыт аралықтарындағы жүйелер күйінің өзгеруін топшалайтын модель. Мысалы, қалыптық, электрлік, әйімдегі машиналық және тағы басқалар. Тепе-теңдік бұл сыртқы ауытқушы әсерлер. Болмаған кезде қанша уақытқа болсын ұзақ өзінің күйін сақтайтын жүйелердің қабілеті. Орнықтылық сыртқы ауытқушы әсерлерден. Ол осы күйден шыққаннан кейін жүйенің тепе-теңдік күйге оралу қабілеті орнықтылық болып түсіндіріледі. Атрибут латын сөзінен алынған. Бұл нәрсенің ерекше белгісі, тұрақты қасиеті, заттың ажырамас бөлігі. Атрибут деректердің басты элементі болып табылады. Қорытындылай келе автоматтандырылған жүйе былай жіктеледі. Ақпаратты берудің нысандырылған ақпараттардың түрі бойынша, яғни детерминленген және стахастикалық. Құрылымдар мен тәртібінің күрделілігі бойынша, ұйымдастық дәрежесі бойынша, яғни жақсы және нашар, ұйымдасқан, өздігінен
ұйымдасатын бойынша бөлінеді. Бастапқы және жүйені талдау бойынша басым көпшілік жағдайларда, операцияларда оңтайландыру мен зерттеу теориясының идеяларына негізделеді. Бұл ретте қандай да бір формаларды мақсатты жұмыс істеу немесе тиімділік көрсеткіштер өлшеміне ұқсас құралдармен байланыстыратын, яғни объектіні жақсы ұйымдасқан жүйелер түрінде бейнелейтін өрнектер алуға ұмтылған ерекше назар аударылады. Тақырып бойынша бақылау сұрақтарына жауап беру қажет. Осы сұрақтарға жауап қысқаша ғана жауап беріп, дәптерлеріңізге жазып қоясыздар. Келесі, алдарыңызға шағын блиц-тест ұсынып отыр. Осы блиц-тестте сұрақтарға жауапта дәптерге жазылады. Бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.